өңірде репродуктивті денсаулық апталығы өтіп жатыр. Соның аясында аймақ тұрғындары білікті мамандарға жүгініп, тегін медициналық көмектер ала алады. Бұл іс-шара жоспарланбаған жүктілікті және жыныстық жолмен берілетін инфекцияларды болдырмауға, ер мен әйелдің денсаулық жағдайын жақсартуға, сондай-ақ жатыр мойын қатерлі ісігінің алдын алуға бағытталған. Акцияға мемлекеттік органдар, халықаралық және үкіметтік емес ұйымдар қатысады. Мамандардың сөзінше, мұндай апталықтың ұлт саулығын нығайтуға ықпалы зор. Апта аясында ақпараттық түсіндіру іс-шаралары, денсаулық сақтау орталықтарында ашық есік күндері, жасөспірімдерге арналған тегін медициналық тексерулер және кеңестер ұйымдастырылады.